Қазалдан құрбым Алматыға 3 баласымен келді. Пойызбен кешке келгендіктен мен осылай дәмдетіп плов жасап қойдым. Ертесінен азанда үлкен баласын дәрігерге көрсетуге алып кетті. Мен болсам осылай балаларға қарап няня болдым. Бұл кішкентай бөпесі 6 айлық, одан кейінгі қызы 6 жаста, және менің 4 жастағы ұлым бар. Құрбым сағат 2:30-дарда келді, обедтен кейін. Кешкі тамақты ертерек істейік деп, құрбымыз екеуміз жабылып, екі жақтап осылай манты жасадық. Мантымыз өте дәмді шыққан. Шыны керек, видео түсіруге дым уақыт болмады. Себебі кешкі асты ертерек ішіп, балаларды ойнайтын жерге, үй жаққа жақын жердегі апортқа апарып келдік. Өзіміз кеш келгендіктен апортты жауып, үйімізге бірақ қайттық. Ертесінен құрбым балалармен сыртта жүріп, жұмыстарын бітіріп келгеннен соң кештетіп, балаларды ойнайтын жерге алып келдік. Бұл жерге де кеш келгендіктен осы жерді де жауып барып үйімізге қайттық. Ал ертесінен құрбым пойызға кешке мінеді, ал күйеуіме жұмыс жоқ, демалыс. Сол үшін бәріміз тауға барып қайтайық дедік. Біз аман-есен Аюсайға келдік. Атымдағы әдемі талды қарасаңыздар, гүлдеп тұр. Бұл өзі сакура ма, кім біледі. Біз осы Аюсайға қысты күні келген кезде де осы сырғанаққа мінбеппіз. Себебі әбет деп жауып тастаған болатын. Осы жолы баламмен бірге міну бұйырыпты. Міндетті түрде Аюсайға барып атсаңыздар, мініп көріңіздер, өте күшті адреналин алып қайтасыздар. Осы жерден баламмен бірге 2 рет сырғанадым. Сіздер де бір күні өз балаларыңызды қуанту үшін осылай апарып қайтсаңыздар болады. Менің баламды қарасаңыздар, мәз ғой. Түскі ас уақыты болып қалғандықтан бәріміз таудың етегіне жайғасып отырып алдық. Табиғат, таза ауа, әдемі көрініспен тамақтану қандай керемет, я. Одан бөлек жанымыздан сылдырлап өзен ағып жатыр. Негізі тауда кешке дейін жүруге болатын еді. Құрбым кешке пойызға мінетін болған соң ертерек қайтып кетті. Аман-есен пойызға мінгізіп жіберді. Келесі бөлімде мен құрбыма қандай сыйлық бердім, ол маған қандай сыйлық әкелді, барлығын салатын боламын. Парақшама тіркеліп алыңыздар.